Елордада Астана Пиано Пэшн халықаралық классикалық музыка фестивалі басталды. Мұнда фортепиано аспабын шебер меңгерген әлемнің үздік жас өнерпаздар жиналды. Биыл байқауға қатысуға 28 елден 130-дан астам өтініш түскен. Олардың ішінен озық 30 өнерпаз іріктеліп, жартылай финалға жолдамалды. Жас пианистердің өнерін Денис Мацуев, Ванесса Латарш, Станислав Юденич, Төлеген Мұхамеджанов секілді әлемнің белді музыканттары бағалайды. Жеңімпаздарға 4000-нан 10000 долларға дейін сыйақы табысталады. Бұдан бөлек Астана әкімі мен Денис Мацуевтің арнайы сыйлықтары да бар. Жалпы жүлде қоры 60000 ақш долларына тең. Шара сәуірдің 28-іне дейін болады.